Жұмысшылардың қауіпсіздігіне немқұрайлық танытқан ArcelorMittal Теміртау бұл жолы 16 жарым миллион теңге айыппұл арқалады. Техникалық реттеу және метрология комитетінің дерегінше өңірлік департамент компаниядағы 8 шахта мен Восточный орталық байыту зауытына тексеріс жүргізген. Нәтижесінде барлық 8 объектіде 90-ға жуық құрал-жабдықтың жарамдылық мерзімі өтіп кеткені анықталған. Бұл техникалық манометр қазандық, көмір жыныстарының көтерілуін тексеру үшін қолданылатын термометр сынды өлшем құралдары. Осылайша қателігінен сабақ алмаған компания әкімшілік құқық бұзған үшін жауапкершілікке тартылды.